Саламатсыздар ма, дәріс тыңдаушылар, құрметті студенттер. Бүгінгі 6-шы дәрісіміздің тақырыбы қазіргі мектептерде информатиканы оқытуды ұйымдастыру деп аталады. Яғни, біз бүгінгі сабағымызда мектепте информатиканы оқытуды ұйымдастыруды меңгереміз. Сабақ дегеніміз не? Конспект, оның құраушыларымен танысамыз. Және сабаққа қойылатын талаптарды меңгересіздер. Қарастыратын сұрақтарымыз информатиканы оқытуды ұйымдастыру, сабақ конспектісі, құраушылары, үшке бір мақсаты және қорытынды нәтижесі, сонымен қатар оған қойылатын талаптар. Жалпы, білім беретін орта мектептердің барлығында оқушылармен оқу-тәрбие жұмысын жүргізудің ең негізгі формасы не болып саналады? Сабақ болып саналады. Мектептегі сабақ жалпы оқытудың класс сабақтық сипаттамасының негізін қалайды. Және оған тән белгілер, қарап отырсаңыз, бірінші ол оқушылар тобы құрамының тұрақтылығы, әрбір класстағы оқыту мазмұнының қатаң анықталғандығы, тұрақты сабақ кестесі болуы қажет, оқушы мен коллективтік және жеке түрде жүргізілетін жұмыстардың бірлігі, мұғалімнің жетекшілік ролі және оқушылар білімін жүйелі түрде тексерумен бағалау. Жалпы кластық сабақ жүйесін ғалым педагог Ян Каминский бірнеше рет зерттеген болатын. Соның негізінде мынадай түрлері бізге таныс. Белкластерлік Ван Гейм жүйесі, Дальтон жоспары және Трамп жоспары. Әрбір сабақтың өзіне тиісті мақсаты, міндеті анықтаймыз, е? Бағдары және логикалық жағынан оны істелу керек, аяқталуы қажет. Информатика пәнінде сіздер өздеріңіз білесіздер, оқыту формаларын, үй тапсырмасын тексеру, зертханалық сабақ, практикалық сабақ, бақылау жұмыстары және тағы басқа түрлері таныс. Сонымен қатар заман ағымының өзгеруіне байланысты да қазір оқытудың жаңа формалары қалыптасты. Жалпы сабаққа дайындықты неден бастауымыз керек деген сұраққа мен былай жауап берер едім. Сабақтың тақырыбын нақты түрде анықтап құрастыруымыз керек. Тақырыптың оқу курсында орнын анықтауымыз керек. Және негізгі түсініктемелерді анықтап аламыз. Одан кейін сіз үшін тақырыптың ішінен ары қарай қолданатын бөліктерін белгілеп қоюымыз керек. Мақсатын анықтау. Оқу материалдарын жоспарлаймыз, таңдалған оқу материалдарын топтастырамыз, одан кейін оқушылардың іс-әрекетін бақылауды жоспарлау қажет, қажетті құрал-жабдықтарды дайындап аламыз, үй жұмысына берілетін тапсырмаларды ойластыру керек, қайт формада береміз. Осылай дайындалған сабақ конспекті түрінде, конспектіге түсіруден негіз болады. Және сабақтың конспектісін дайындаған кезде нені ескеру қажет, яғни негізгі үш бөлікті құрайды. Формальды бөлім, мазмұнды бөлім және аналитикалық бөлім. Міндетті түрде біз сабаққа дайындалған кезде конспектті дайындайсыздар. Мына аталған бөлімдердің бәрін қамтып, осы сұрақтардың бәрін толық қамтып жоспарланған сабақ ешқандай жаңаға өзінің жоспарымен сәйкес жүргізсеңіздер, қажетті материалдарын анықтап алсаңыздар, қолданатын құрал-жабдықтарды анықтасаңыздар, сол жоспарға сәйкес жүргізуге тиіспіз. Әсіресе берілетін практикалық тапсырмалар жиынтығын көптеу қылып дайындау керек, топ танықтап алуымыз керек. Ол класты алдын ала қандай класс ол? Математикаға бейімделген ба, гуманитарлық бағытта класс ба, соларын анықтап алу керек. Сабақтың басты белгісі оның дидактикалық мақсаты, яғни оқытушының алға қойған жоспарын көрсетеді. Сабақтың типі анықталып, сарапталады бұл жерде. Дидактикада сабақ дегеніміз жаңа сабақ. Жаңа материалды түсіндіру, оны оқып үйрену. Оқушылардың шеберліктерін және дағдыларын дамыту, яғни білімді бекіту, ол білімді қолдана білу іскерлігін шыңдау сабағы.
өтілген, жағыны өтіп келген материалды қайталау және жүйелеу, білімді бақылау және тексеру. Сонымен қатар, құрамы сабақтар, оны комбинированы уроки деп те біз айтып жүрміз. Демонстрация. Біз көбіне информатика сабағында мұғалім демонстрациялық экранды пайдаланады, я? Интерактивті проектор тұр, интерактивті тақта тұр, графопроекторлер тұр. Сонған сәйкес біз программаның фрагментін, блок схемалар, кестелер, немесе арнайы жаңа сабақты түсіндірген кезде сол программаны көрсететін болсақ, осы үлкен интерактивті проектор тақта арқылы біз көрсетеміз, е? Осы жерде оқушылар, или университетте болса студенттер, бар колледжде, лицейде студенттер сіздің орындаған жұмысты не істейді, сізден кейін олар қайталап отырып меңгереді. Бір затта көлі қарап, сіздің артыңыздан қайталап, үлкен экраннан көрсеткен көрнекілік түрінде ол нақты балалардың қабылдауына да ерекше мән беріледі. Демонстрацияны атқаратын міндеті оқушыларға жаңа ақпаратты мистеу, хабарлап көрсету жеткізу. Фронталды лабораториялық жұмыс. Барлық оқушылар өз жұмысын орында, мұғалімнің жұмыс орнынан жіберілген программамен жұмыс жасайды. Зертханалық сабақтарда біз әдістемелік нұсқаулық береміз, және соған қажетті не береміз? Оның жаңағы программалық жабдықтар. Мысалы, программалау пәні болып атса, программалау негіздері пәні. Өз жерде Python программалау тілін пайдаланатын болса, компьютерде Python программалау тілі орнатылған болу қажет информатика кабинетінде. Сонымен қатар студенттер мен оқушыларға арналған әдістемелік нұсқаулық, иә? Сол нұсқаулықпен танысып алып, зертханалық жұмысты орындауға арналған ретімен орындап, балалар шынығады, дағдыланады. Оқытушы программаның көмегімен жаңа материалды түсіндіреді. Жаттықтырушы программаның көмегімен мұғалімнің түсіндірген жаңа материалын бекіту. Тексеруші программаның көмегімен игерілген білімді не істейміз біз? Тексереміз. Көбінде обучающий жаңа жаттықтырушы, үйретуші тренажер программаларды да біз қосамыз, иә? Бірнеше рет қарап меңгеріп алғаннан кейін, әсіресе клавиатурада пернетақталарды меңгерген кезде осындай арнайы тренажерлар қосылады. Оқыту обучающий үйретуші программалардың көмегімен жаңа материалды түсініп меңгереміз. Ең соңында тексеруші, яғни алған меңгерген білімімізді тексеру мақсатында жаңағы тексеруші программалар көмегімен игерілген білімді біз тексереміз. Практикум. Оқушылар мұғаліммен өз бетінше жеке тапсырмалар алып, 1-2 сабақ бойы тапсырманы орындайды. Е? Тапсырманы бірнеше бөліктерге бөлуге болады. Кейбір тапсырманы үйге де беруге болады. Мұндай тапсырмалар ереже бойынша курстың белгілі бір бөлімін аяқтаған соң беріледі. Яғни, бұл жерде электрондық есептеуіш машинасы, яғни компьютермен жұмыс істейді. Қай кезде компьютермен істейді, қай кезде өз бетімен жұмыс істейді, қай кезде теориялық тұрғыда жұмыс жасайды, оның бәрін біз анықтап қадағалауымыз қажет. Информатика курсының дидактикалық ерекшеліктері осы пәнді оқыту барысында жүргізілген алғашқы эксперимент кезінде байқалған болатын. Оны ғалым Первен жасады. Бұл жерде жұмыс істеу арқылы оқушыларды программалауға үйрету жақсы көңіл күй жағдайын да өтеді және көңіл күйін көтереді. Ол оқушы компьютерде жұмыс істеп отырған оқушы сол компьютердің қожайын ретінде өзін сезінеді. Екіншіден өзінің үйренген затын екінші оқушымен бөлісуге талпынып тұрады. Информатикадан оқу сабақтарының дидактикалық функциясы бойынша топтастыруға болады. Бірінші түрі сабақ тән дидактикалық функциялар оқу бағдарламасында білім көлемін беру, іскерлікті қалыптастыру, оқулықпен, анықтамалық әдебиеттермен жұмыс істеу, бақылау жүргізу, қорытындылар жасау және істеуіміз керек, есептер шығаруымыз керек. Екінші түрі дәріс түрі. Теориялық оқыту деп те айтып жүр, лекция деп те айтамыз.
қандай да бір проблема бойынша ұғымды беру. Білімді қорытындылау, жүйелеу, бұл жерде лекция жазу. Ал жоғарғы оқу орындары үшін оқу түрінде дайындау іскерлігін қалыптастыру болып саналады. Үшінші сабақ өздеріңіз қолдану жүрістер, әсіресе жалпы білім общеобразовательный дисциплина осы пәндерде сіздер семинарлық сабақтар көп өткізіледі. Өтілген тақырып бойынша білімді жалпылап жүйелеу, қосымша әдебиеттермен жұмыс жасау, мақалалардағы баяндамаларға салыстыра білу, талдау жасау, оны ісі жаңа реферат, тезис, баяндама түрінде баяндау, иә, конспекті жасау, өзінің білімін дәлелдеу үшін пайдалану болып табылады. Төртінші түрі конференция. Өздеріңіз талай конференцияға қатыстыңыздар да, жалпы сабақта кейбір формасы конференция түрінде де ұйымдастырады, теориялық оқыту болып саналады. Өтілген материал бойынша білімді тереңдетіп кеңейту, қосымша ақпарат беру, баяндама, хабарлама жасау, әдебиеттер өз бетімен жұмыс істеуге не істеу, студенттер мен оқушыларды тәрбиелеу. Бесінші түрі әңгімелесу. Кейбір тақырыптарда біз әңгімелесу формасында да өткіземіз, тоже теориялық оқыту. Бұл жерде не істейді? Білімдегі оқулықтарды ашу, түзетулер енгізу, пән бойынша студенттердің, оқушылардың ойын тыңдау, өз бетімен жүйелі түрде жұмыс істеуге жетелейміз. Алтыншы түрі консультация, тоже теориялық оқыту. Білім мен іскерлікті, оқулықтарды жою, нақтылау және көмек көрсету. Әрбір емтиханның алдында бізде не болады? Консультация өткізіледі, иә, қосымша. Сол жерде түсінікті емес сұрақтарды талқылап, ой бөлісіп, тағы да сол сұрақты ашуға тырысып, жалпылама әрекеттерді меңгеруге көмек көрсетіледі. Келесі фронталды лабораториялық жұмыс. Лабораториялық жұмысты сіздер барлық сабақта да орындап жүрсіздер. Әсіресе информатика, жаңа материалды меңгеру, бекіту, тексеру, жеңіл есептерді орындау, өз бетімен эксперимент нәтижелерін тіркеп, оның қорытындысын тұжырымдау болып табылады. Сегізінші түрі практикум. Яғни программаларды дербес компьютерде орындау, жұмыс істей білу, іскерлігін қалыптастыру, өз бетінше жұмыс істеуге дағдыландыру. Информатика сабағын ұйымдастырудың түрлеріне тоқталатын болса, компьютердегі оқу процесі үш аспектіні қамтиды. Бірінші, оқушының оқу танымдық іс-әрекетін басқару. Екінші, ақпараттық процестерді басқаруы. Үшінші, тұлғалық қасиеттерін қалыптастыру және дамыту болып табылады. Ал осы аталған аспектіге сәйкес, біз бірінші танымдық процесті ұйымдастырудың түрлері класс сабақтық жүйесі, екінші оқытуды ұйымдастырудың түрі дербес, фронталды, коллективтік, топтық, жұптық деп бөліп кеттік, иә, алдыңғы сабақта. Үшінші тәрбие жұмысын ұйымдастыру түрлері болып бөлінеді. Сіздер екінші курста, бірінші курста оқу педагогикалық практикадан мектеп басында өттіңдер. Бірінші курста сіз жалпы қадағалап сабаққа қатысып, артта оқушылардың іс-әрекетін қадағаладыңыз, оқушының іс-әрекетін қадағаладыңыз. Былтырғы жылы екінші курста бір апталық педагогикалық практика барған кезде дәл солай арнайы бір класқа бекітіліп, ол жерде информатика кабинетін толық зерттедіңіз, иә, материалдық жабдықтармен таныстыңыздар, оқушының іс-әрекетін, сол топта өтіп отырған пәндерге кіріп қатысып, жалпы танысып шықтыңыздар. Бұйыртса, бұл активті практикаларыңыз болады. Сонда сіздер ашық сабақ, ашық тәрбие сағатын, ашық класс сағатын жүргізесіздер. Оқу түрін таңдау аса маңызды мәселе болып табылады. Сабақтың мақсаты оқытушының таңдаған әдісіне байланысты және бес түрге келтіруге болады. Түсіндірмелі иллюстрациялық, программаланған, модельдік,
эвристикалық және проблемалық. Дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Және осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.